Қайырлы күн, құрметті оқытушылар, студенттер, ата-аналар. Бүгін сіздермен Түркістан облысының адами әлеуетті дамыту басқармасы Мұхамеджан Тынышпаев атындағы Қазақ көлік және коммуникациялар академиясының Шымкент көлік колледжінің педагог-психолог маманы Шыныбекова Аягөз Пернебекқызы. Әлемге жайылған пандемиялық коронавирусы және адамдар арасындағы әңгімелер мен барлық жаңалықтар топтамасы. Басты тақырыбымыз. Карантин кезінде қалай сабырлы болып режимде сақтауға болады? Оқытушыларға, ата-аналарға, студенттерге психолог кеңесі. Төтенше жағдайға байланысты уақытша қашықтан білім беруші оқытушылар, білім алушы студенттер және ата-аналар психологиялық кеңестерді күнделікті өміріңізде қолданыңыздар. Өзіңізді, отбасыңызды, жақындарыңыздың және барлық адамдардың аман сау болуына жағдай жасаңыздар. Біз біргеміз. Үйде болыңыз. Вирус туралы білдіңіз, көрдіңіз, естідіңіз, зерттедіңіз, болды, стоп. Сақтық шараларын білесіз, қолды жуу, маска тағу, тағы басқа. Соларды толық орындаңыз. Үйде отыру ескертілді ме? Үйде отырамыз, сақтансаң сақтаймын деген. Жақсы ой ойлаңыз. Жақсы ой сіздің денсаулығыңыз бен иммундық жүйеңізді жақсартады. Өзіңізді дамытыңыз, өзіңіздің тұлғалық қабілетіңізді дамытыңыз. Шығармашылық жұмысыңызды жандандырыңыз. Карантинге байланысты үйде отырған балаларыңыздың бос уақытын тиімді ұйымдастыруға көмектесіңіз. Қажетті үй шаруаларының тізімін жасап, ойын мен жаттығулар, уақытылы білім алуына көңіл бөліп, күн тәртібін реттеп бөліп беріңіз. Вирус туралы ойламаңыз, сонымен қатар мәселелеріңізді де үнемі айта бермеңіз. Шағымдану иммундық жүйеңізді әлсіретеді. Егер қорықсаңыз, жазыңыз, сурет салыңыз, жыртыңыз. Сабырлы болыңыз. Осы қалыпты ұстансаңыз, сіз көп жетістіктерге жетесіз. Онлайн режимінде достарыңызбен және барлық туыстарыңыздың жағдайын біліп тұру артық емес. Жоспар құрыңыз. Дәл қазіргі таңда арманыңызды айқындап, шарықтап, бір шешімге келіп, нақты жоспар құратын кез. Ән тыңдаңыз. Ән салыңыз. Стрессті жеңуге көмектеседі, позитивті өмір сүруге көмектеседі. Дұға тілеңіз. Дұға тілеу адамға жақсылық алып келеді. Қызықты өткен естеліктер немесе болашақта нені қалайтыныңыз жайында елестетіңіз. Сурет салыңыз. Ішкі жан дүниеңіздегі қорқыныш, үрей мәселелерді жеңуге көмектеседі. Дұрыс тамақтаныңыз. Дұрыс тамақтану иммундық жүйеңізді күшейтеді. Ұйықтап демалыңыз. 8 сағаттық ұйқы режимін сақтаңыз. Балаларыңызға кітап оқып беріңіз, білім алуына көңіл бөліңіз. Үйде қызықты фильмдер көріңіз. Дене шынықтыру жаттығуларын орындаңыз. Күніне 15 минуттық жаттығу жасаңыз. Вирустар позитивті және белсенді адамдардан қорқады. Үйде болыңыз, сау болыңыздар.